Биыл тарихшы, өлкетанушы Михаил Бенюхтың туғанына 100 жыл. Азамат саналы ғұмырын солтүстік Қазақстанның әр ауылы мен облыс орталығындағы нысандардың тарихын зерттеуге арнапты. Бүгінде өлкетанушының өз қолымен қалдырған жазбалары мен құжаттары архивте сақтаулы. Бұл паспорт Петропавл қаласындағы Жамбыл Жабаевтың атынан салынған ескерткіш 76-шы жылы қойылған. Береке Баймұқанов айтып тұрған жыр алыбының ескерткіші жайлы бар мәліметті өлкетанушы Михаил Иванович өз жазбаларында сызып көрсетіп кеткен. Ол кездері қалада қазіргідей самсаған ұлттық тәрбие көз саналатын ақын жазушылардың мүсіні қасқайып тұрмайтын. Жамбыл Жабаевтың ол ескерткіші қазір қалалық классикалық гимназияның маңында орналасқан. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік архивіндегі Михаил Бенюх атындағы қорда мынадай 357 құжат бар. Оларда облыс ауылдарының құрылу тарихы, орналасуы мен қаладағы нысандар жайлы жазылған. Архив қызметкерлері өлкетанушының өз қолымен жазған құжаттарын тек лупаның көмегімен оқиды екен. Тарихшының қолынан қалам ғана емес, фотоаппарат та түспепті. 1947 жылы біздің Петропавл қаласына көшіп кеп, осында Петропавл қаласында мектептерінде жұмыс істеп, сосын педагогикалық институтқа мұғалім болып келеді. Сол жылдан бастап 1950 жылдан бастап осы өлкетанумен айналысады. Біздің қорымызда осы қорға көп өлкетанушылар келіп, сол осы қордың негізінде өздерінің жұмыстарын істеп, өздерінің мақалаларын жазып отырады. Солтүстік Қазақстан орталығының Петропавл аталуы төңірегінде де көп дау-дамайдың жүретіні рас. Өңірде өлкетанушылар көп, бірақ Михаил Бенюх қала негізінің қалануын дұрыстап жіктеп, шаһардың сол кездегі картасын омбы архивінен суретке түсіріп әкеліпті. Мына картада Ойқала ауданында орналасқан әулие Петр қамалы көрсетілген. Кейін қала атауы берілгенде Петропавл болып шыға келген. Көп тарихшылар өз еңбектерінде осы материалдарға жүгінеді. Ол кісінің еңбектерін өзім өлкетану пәнінен сабақ беремін. Өз пәнімде ылғи қолданамын. Мысалы, 1752 жылдары Петропавл бекінісін салынып, осы жердің тарихы туралы мәліметтерін өлкетану пәнінде ылғи қолданамын. Бенюх Михаил Ивановичтің дүниеге келгеніне биыл 100 жыл. Ресейде туып, кезінде Қазақстанға мұғалім болып келген жігіттің өлкетануға көңіл ауған. Бүгінгі көрмеде тарихшының қолжазбалары мен мақалалары қойылған. Сәбит Мұқановпен бірге түскен суретті аттестат, диплом, мақтау қағаздарда көпшілік назарына ұсынылды. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.